Саламатсыздар ма? Сіздер Бека Төлеу YouTube арнасындасыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз өзін-өзі дамытуда үйде қалай жүзеге асыруға болатыны туралы болмақ. 2020 жыл барлық адамзат үшін күрделі де қиын жыл болды. Карантин бізді тұрғылықты жерімізден алшақтатпай, үйден жұмыс істеуге машықтандырды. Өзін-өзі дамыту жоспары жасалған кезде, келесі қадам құралдарды іздеу болып табылады. Құралдарды іздеу жоспарды жүзеге асыруға болатын негізгі құрам бөлік десе де болады. Кейбір дағдылар кәсіпқойлардың бақылауы мен білімін талап етеді. Бұл жерде сіз арнайы курстарсыз, семинарларсыз, немесе оқу орындарына бармай-ақ өзін-өзі дамытуды жүзеге асыра алмайсыз. Мәселен, сіз дәнекерлеуші болуды немесе дәрігер болуды үйренгіңіз келмесе, яғни басқа салада өзіңізді дамытқыңыз келсе, үйден өзін-өзі дамытуды бастап көрсеңіз болады. Кәсіби даму, егер оған нақты оқыту қажет болмаса, үй жағдайында да жүзеге асуы мүмкін. Біліктілікті арттыру, жаңа әзірлемелер туралы, мысалы машина жасау саласында ақпаратты интернеттен алып, өзін-өзі дамытуға болады. Тіпті жоғарғы білімді қашықтан алуға болады. Алайда бұл жерде сізден жоғарғы деңгейдегі тәртіп пен жүйелілік талап етіледі. Үйден дамуда хобби мен қызығушылықтар ерекше рөл атқарады. Себебі адам бос уақытын өзі қалай жұмсау керек, немен айналысам деген сұрақтарды өз-өзіне қойып, уақытын тиімді өткізе алады. Сол арқылы хобби мен қызығушылықтары оңай дамиды. Интернетте және кітап дүкендерінің сөрелерінде біліктері мен дағдыларды дамытуға көмектесетін көптеген әдебиеттер бар. Сонымен қатар, мысал үшін, ағаштан жасалған фигураларды жинау, тігу, пісіру үшін үйден шығып, арнайы курстарға көп ақша жұмсаудың қажеті жоқ. Интернеттен қажетті ақпаратты тауып алып, шеберлікті шыңдау үшін күнделікті жаттығу мен әрекет жасап бастау жеткілікті. Қорыта келе, сіз өзіңізді үйде де дамыта аласыз. Бірақ бұл үшін ерекше назар, жоғары тәртіп және ең бастысы ниет қажет дегім келеді. Мен алдағы мақсатым YouTube арнамдағы оқырмандар санын 100-ге жеткізу. Кәне достар, көмектесіп жіберіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз маған ауадай қажет. Достар, алтын уақыттарыңызды бөліп видеоны назар аударғандарыңызға рахмет. Подписаться кнопкасы арқылы YouTube арнама жазылыңыздар, колокольчикті басыңыздар, комментарийға келесі көргіңіз келетін видео тақырыптарын ұсыныңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.